бізде қазақ әдебиеті сабағы. Отырыңдар. Көңіл күйлерің қандай? Тамаша. Сабағымызды бастаймыз. Енді сабағымызды бастамас бұрын топқа бөлініп алайық балалар. Мына алдында мозаика әдісі бойынша қағаздарды аламыз да, қима қағаздарды алып сөз құрастырамыз. Ал бұдан да тікелей ойындар. Асыңдар? Ал солар бойынша топқа бөлеміз. Бірінші топ, екінші топ, үшінші топ. Бірінші топтан қандай сөз шықты балалар? Аспанмен тілдескен ақбас шоқылар есімде. Әлшер, сендерден қандай сөз шықты? Аспанмен тілдескен ақбас шоқылар есімде. Аспанмен тілдескен Ақбас шоқылар. ақбас шоқылар, иә? Дұрыс. Ал келесі топтан Елнар айта ғой, сендерден қандай сөз шықты? Әдем қожыны түзеле берген мен алатым. Ал Ағыке, сендерден қандай сөз шықты? Бесікте жатқанда құлағында анасының әлгие құлағына сіңбеген бала көкірегі тиген келе болып қалмасқа деп қорқамын деген Бауыржан Момышұлы. Яғни бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кімнің шығармасына байланысты болады? Бауыржан Момышұлының «Ұшқан ұя» повесінен балалық шаққа саяхат бөлімі бойынша өтеміз. Бүгінгі біздің сабағымыздың оқу мақсаты көркем шығармадағы кейіпкерлерді сомдаудан тура және жанама мінездеулерді жүктеу, автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасын тілдік көрінісін талдау. Үшінші, заманауилығы мен жаңашылдығы шығармадағы материалдық және рухани құндылықтарды заманауи тұрғыдан салыстырып жаңашылдығына баға беру. Оқу мақсатына сәйкес бағалау критерийі біз не істеуіміз керекпіз? Кейіпкерлерді сомдаудағы тура және жанама мінездеулерді жүктейді, тілдік ерекшелікті автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынас тұрғысынан талдайды. Үшінші, шығармадағы материалдық және рухани құндылықтарды заманауи тұрғыда салыстырады, жаңашылдығына баға береді. Енді өткен сабақты пысықтау үшін біз сұрақтар себепті әдісі бойынша сұрақтарға жауап береміз. Ал әр топтан екі сұрақтан аламыз. Екеу аламыз. Ал тағы кім алады? Расыл. Кім сұраққа дайын балалар? Кім жауап берем дейді? Ияс. Ұшқан ұя повесінің тәрбиелік мәні қандай? Ол балаларды жеті атасын жаттауға және үлкендермен амандасуға тәрбиелейді. Иә. Екінші, Нұрсұлтан. Ұшқан ұя қандай туынды? Ұшқан ұя этнографиялық туынды. Дұрыс айтты, этнографиялық туынды себебі салт дәстүрінен молынан суреттелген. Үшінші, үшінші сұраққа кім жауап береді? Бауыржан Момышұлының «Ұшқан ұя» повесінде бала Бауыржан қайқырынан көрінеді. Бала Бауыржан зерек, ақылды, әжесінің еркесі болған және де оның повесте табиғатты суреттеуіне қарап, біз оның табиғатты жақсы көретінін білеміз. Дұрыс айтасың. Ал Ерасыл. Шығармада қандай оқиғалар негізі болған? Бала жанды болған. Шығармаға қандай оқиғалар негіз болған? Балалық шағы. Дұрыс айтасың, балалық шағы. Ал үшінші топтан Қай жылы «Ұшқан ұя» повесі мемлекеттік сыйлыққа ие болды? «Ұшқан ұя» повесі мемлекеттік сыйлыққа 1976 жылы. Дұрыс айтасың. Ал Алина. Бауыржан Момышұлының балалық шағы қалай өтті? Бауыржан Момышұлының балалық шағы әжесінің қолында өтті. Әжесінің қолында өтті. Балалар сұрақтар себетіндегі барлық сұрақтарға біз дұрыс жауап бердік. Енді бірінші тапсырма
Ышқания повесі, Бауыржан Момышұлының Ышқания повесінің балалық шаққа саяхат бөлімін зерттеп оқыңдар. Зерттеп оқу барысында кейіпкерлерді тура және жанама мінездемелерді анықтаңдар. Бірінші топ Бауыржан Момышұлының Ышқания повесіндегі тура және жанама мінездемелерге мысал келтіреді. Екінші топ төрт сөйлем тәсілі арқылы тапсырманы орындаңыз. Пікір, дәлел, мысал, қорытынды. Екінші топ орындайды. Үшінші топқа сұрақтар патшалық әдісі бойынша кім, қандай, қайда, қалай деген есепті сұрақтар бойынша жұмыс жасаймыз. Бірінші топқа тура және жанама мінездерді табамыз. Бірінші топ. Екінші топ. Қаратма оғане? Пікір, мысал, дәлел, қорытынды. Мысал, пікір, дәлел, мысал, қорытынды келтіреміз. Үшінші топ. Сұрақтар патшалығы бойынша мына сұрақтарды жауап береміз. Төрт сөйлем тәсілі бойынша ал бірінші топқа тура және жанама мінездеуді мысал келтіреміз. Ал тура және жанама мінездеу тура мінездеу, жанама мінездеу десе, тура мінездеу дегеніміз не, жанама мінездеу дегеніміз не? Білеміз ғой? Тапсырманы орындаймыз. Пікір, дәлел, мысал, қорытынды. Бәріміз орындайық бірге. Бірінші оқимыз, балалық шаққа саяхат деген оқымаймыз, бақтарынан балалар зерттеп оқуымыз керек ғой. Сосын барып тапсырмаға жауаптарды оқулықтан табамыз ғой. Сендерге пікір, дәлел, мысал, қорытынды. Ол үшін балалық шаққа саяхатты мұқият оқып шығамыз. Сендер тура және жанама мінездеуді табасыңдар. Оны атын табамыз. Кімді мінездейміз? Бауыржан Момышұлының, әкесінің бар ма мінездеулері? Қалай сипаттаған? Ал қайсы дайын екен? Оқып шықтық па зерттеп? Ал кім жауап береді? Нұрасыл жауап береді бірінші. Негізгі кейіпкері кім? Бауыржан Момышұл. Бауыржан Момышұл дұрыс. Екінші. Қандай кезде басқан әдіске жеткізеді? Бала Бауыржан таңертең ерте тұрып күннің шығып келе жатқанын тамашалады. Және екінші кезең оны әжесі үйіне шақырғанда ол сол күннің шыққанын тамашалағысы келіп қимады. Ал қайда? Қайда кейіпкер қатысқан оқиғаның іш мекені. Киіз үйде балбырап жатқан бала Бауыржан. Міне үйден әпкем Юбай үлкен үйден шығып қазан басына бет алды. Ал мен оны көре сала оған жүгіріп бара жатқанымда құладым. Үшінші мекен Бауыржанның әкесі базардан келе жатқанда әпкесі оны алдынан алып шығып атқа мінгізеді. Қалай автордың кейіпкерді суреттеген төрт қасиеті. Әжесі ойбай-ау мына күшіктің әден тұрып кеткені несі? Екі, кішкентай ғана құлыным менің ертең неге тұрып кеткенсің? Үшінші, үлкендерге әдетті болып
сәлемдескенде 4-ші 7 атасын жатқа біліп айтқаны. 4 қасиет, иә? Дұрыс айтасың Мерей. Одан кейін не себепті? Не себепті кейіпкерге Кейіпкерге ешкім аға бересің. Себебі кейіпкер, яғни Бауыржан Момышұлы, кіші кезінен зерек болып өскендіктен мәтінде ең ерекше болып баға беріледі. Ал екінші топта кім айтады? Айта қой әпшер. 4 сөйлем тәсілат тапсырманы орындаңыз. Пікір. Әжесі шығармадағы жанына жақын кейіпкер туралы өз пікірін жазыңыз. Әжесі қыстылмас. Дәлел. Өз ойыңызды аргументпен дәлелдеңіз. Себебі Бауыржаннан әжесінің бойында мейірімділік, шынайылық қасиеттері бар. Мысал, пікірді өмірмен байланыстырыңыз, мысал келтіріңіз. Бауыржанды мәпелеп бауыр етіне басып өсіреді. Өзіндік қорытынды шығарыңыз. Өз ойымда ал менің карапан қыстылмас, маған етекті көп айтатын мен аяқтаймын. Ал. Дұрыс айтты ғой. Тағы да алып қосаңдар бар ма әжейден басқа сөйлеймін дегендер? Мысалы, Алина, саған жанына жақын кейіпкер қайсы, бұл кім болуы мүмкін? Отыра ғой, әжет тамаша. Бауыржан Момышұлы кейіпкері жанына жақын, себебі оның тәрбиесін біз оқытып, ол өте зерек бала болып өскен. Әжесінің ертектерін тыңдап, ақылды болған, табиғатты жақсы көрген. Маған ең ұнаған қыры табиғатты жақсы көрген. Ал. Тағы да, ал енді тура және жанама мінездерге. Кім мысал келтіреді? Бірінші топқа берілген болатын, иә? Тура және жанама мінездерге кім мысал айтады? Бірінші топқа көмектесек, басқа топ ойлап отырайықшы. Тура және жанама мінездерге мысалды. Кім мысал айтады? Тура және жанама мінездерге. Тура мінездерге. Ал Елнара көмектесемейді бірінші топқа. Мысалы, тура мінездерге, ол тура мінезі сол кейіпкерді айнытпай тура салуы. Мысалы, Бауыржан Момышұлы, ол кіші кезінен зерек, әрі ақылды, тәртіпті, тәрбиелі болған. Бұл тура мінезге жатады. Ал жанама мінездерге мысал келтірейікші? Кейіпкерге қатысты құбылыс, ол яғни табиғатты жақсы көргені. Мысалы, қай жерде суреттеледі табиғатты жақсы көргені? Шұқанияда. Шұқания повесін. Қай жерде суреттеледі, қалай суреттеледі сол жерде? Жанама мінездерге. Бауыржан Момышұлы ертерек тұрып, таңғы көріністі тамашалағаны. Сол жерде байқалады. Яғни оның сол жерде табиғатты қалай жақсы көретіні баяндалады. Сол жерде табиғатпен тығыз байланысты екенін жазады, көңіл күйінің. Ал бірінші топ сәл кідіріп ойланып қалды тура мінездерге. Сенде кәрі Елнара көмектесті. Тағы өз ойлап ойын айтатын бар ма оқушы? Диас, тура мінездерге. Не айтасың? Бауыржанның әкесі Момыш бұл жерде былай суреттелген. Тек менің әкем Момыш қана бала құмарлығын түсінетін еді. Ол балаларды, ата-аналары, балалардың әке шешесі ақша бермей бұлтиып тұрған балалардың бәрін қаз-қатар тізіп қояды да, бәріне тепе-тең ақша бөліп береді деп айтылған. Қолында несі бар? Яна алма, ал қора дейді ғой, суреттеген жазады. Соның бәрін балаларға қалай бөліп береді? Тепе-тең. Теңдей бөліп береді, яғни ол балаларды жақсы көреді. Қазақша қалай айтсақ болады? Бауырлау, жүрегі кеңе, балажан десек болады. Отыра ғой. Жанама мінездерге келтірдік. Мысалы, енді балалар қалыптастырушы бағалау бойынша бір-бірімізге бағалап кетейікші кәні. Сыншы дос бойынша жағымды пікір білдіру не бары? Сындардың сын. Нені жақсарту керек? Келешекке бағдар. Ұнарды бірақ келесі жолын не істеу керек? Ал бірде-бірде кім сөйледі? Үшінші топқа қай топ бағалайды? Екінші топ бағалайды, үшінші топты. Кім сөйлейді? Сен бірінші топты бағалайсың, Елнара. Ал Алина, үшінші топ жауабын айтшы, бағалап кетші. Үш топтың жауабын мен өте керемет деп бағалаймын. Себебі
олардың повесті мұқият оқып барлығын түсінгені көрініп тұр. Себебі түрлі сұрақтарға мұқият жауап берді. Дұрыс айтасың. Сын айтасың ба? Екінші топқа, ол үшінші топқа. Сын айттым. Сын жоқ. Келешекке бағдар бересің ба? Мынаны жақсарту керек деген нәрсе бар ма? Үшінші топта. Сөздік қорды өз ойымен қосып айту керек. Иә, сөздік қорды бұл айту керек бірге. Ал енді үшінші топ, бірінші топ бағаласын. Ең ары. Мен бірінші топты бағалау үшін ең алдымен Диастың пікірі ұнады, себебі ол барлығын толықтай жауап берді. Ал сын жоқ деп ойлаймын. Ал үшінші келешекте бағдар ұнады, бірақ сәл жылдамдықты асыру керек. Жылдамдықты қосу керек, иә балаларға. Ал екінші топтың жұмысын кім бағалайды бірінші топтан? Нуридин. Мен екінші топқа айтарым, сендер өте керемет жауап бердіңдер бүкіл сұрақтарға. Ал сынға келетін болсақ, сендерге сын тағамы, сендер бәріне жақсы керемет мұқият жауап бердіңдер. Ал келешекке сендерге сөздікті асыру керек. Ал сыншы достық қалыптасушы бағалау арқылы бір-бірімізді жақсы, тамаша бағалап біттік балалар. Енді екінші тапсырманы қарайық. Үзінді арқылы кейіпкерлердің қарым-қатынасындағы тілдік көріністі жұбымызбен бірге талдаңыз. Ол бізде және жаңа екінші оқу мақсатында тұрды ғой. Енді бірінші топқа мына үзінді береді. Әкем маған ата тегіміз атаймен үйретуші еді деген кітаптарға қараңдар үзінді. Осы тілдік көрінісін жүппен жұмыс жасаймыз балалар. Нуриди мен Нұрсұлтан, Ағытке сені екі оқ қосыласың, иә? Сендер жүппен жасайсыздар. Екінші топқа әлесінде әкемнің кенжелісі мені 10 алақаннан тік тұрғызып алып деген үзінді бар ғой. Соны үшінші топқа тағы бір жай ойыма оралады деген үзінді бар ғой. Сол үзіндіні тілдік ерекшелігіне талдау жасайсыңдар. Дескрипторлар кейіпкерлердің қарым-қатынасынан тілдік көріністі ажыратады, автор бейнесін талдайды, өзіндік көзқарасын жеткізеді. Ал тілдік көрінісін талдайды балалар. Жүппен жұмыс жасаймыз. Айғаны мен Ерасы бізге жұмыс жасайды. Үзінді білесіңдер ғой, қай үзінді дегене? Әкем мені әр есімді дегене? Сен екеуін. Нұрасы сен дәулетке қарай жақын олдыр. Үшеуін бірге жұмыс жасайсыңдар. Жүппен жұмыс жасаймыз балалар. Қандай сөздік кестері? Мақал мәтелдер бар ма? Шартты тіркестер бар ма? Сөздерде. Ал тарттық па балалар? Айша дайынсыздар ба? Айда ой. Біз бұл жерде әрлі-бері деген сөз таптық. Ол қосарлама қос сөз. Аха, тағы да? Алты қанат үйден деген сөз бар. Ол алты қанат үй қандай үй? Алты қанат. Алты қанат үй ғой енді? Сөз тіркесі. Сөз тіркесі ма? Қандай сөз бізде? Көнерген сөз дұрыс айтады Алина. Ал, тағы да? Енді сөйлемдер, қандай сөйлемдер бұл жерде? Хабарлы, сұраулы, лепті, бұйрықты сөйлемдер деген сөйлемдер бар ма бізде? Қандай сөйлемдер келіседі? Алина? Бұл жерде хабарлы сөйлем. Хабарлы сөйлемдер келіседі? Кішкене ғана сөйлемнің өзінен біз үлкен көріністі байқаймыз. Яғни оның әкесі бала тәрбиесіне мұқият қарамайды. Отыра ғой. Келесі бірінші топтан Ағытке. Бұл бөлімде яғни диалог пен сұраулы сөйлем кездесті. Сұраулы сөйлемдер. Қай үзінді сендерде? Әкем маған ата тегіміздің аты жөнін үйретуші еді. Иә. Бұл жерде бізде? Бауыржан кіммен диалогқа түсіп отыр? Бауыржан. Әкесімен.
сендер бар дедік, ал үшінші топтікі кім айтады? Елнара. Біз бұл өзімізден ауыл ақсақалдары, сонымен қатар киіз үй деген тұрақты тіркестерін байқаймыз. Сонымен қатар әдеби тіл нормаларын сақтай отырып, бұл жерде жай сөйлемді байқаймыз. Жай сөйлемдер көп кездеседі. Ал енді бір-бірімізді қалыптасушы бағалауды бағдаршам әдісі арқылы бағалайық. Қызыл, сары, жасыл түс арқылы. Бір-бірімізді жұпта бағалаймыз, мысалы, Дәурет Елнара жауап берді. Қазір Дәурет сен Елнараны бағала. Сендерге кім жауап берді? Әлшер жауап берді. Абдулла сен Әлшерді бағалайсың. Анел кімді бағалайды? Мен бүгін Алинаны жақсы деп бағалаймын, себебі бұл Алина бүкіл сұрақтарға дұрыс жауап берді. Жақсы деп жақсы түсіндің Алинаны айтқаннан. Яғни қандай түспен бағалайсың оны? Жасыл түспен бағалайсың, иә? Ал Абдулла? Мен Әлшерді өте жақсы деген бағамен бағалаймын. Сен бұл көптен сұрақтарға жауап берді. Және өзің жақсы ұстады. Жақсы ұстады. Ал? Мен бүгінгі сабақта Елнараның айтқан жауаптарын түсіндім. Өйткені ол ой салатындай айтты. Мен сабақ Елнараның айтқандарын түсіндім. Яғни жасыл түспен бағалайсың. Ал бірінші топта кім сөйледі бізде? Ал Ағырке сөйледі. Ағыркені Зоиден бағалайды. Мен бұл Ағыркені жасыл түспен бағалаймын, себебі ол бәрін жеткізе алды және өзін керемет ұстады. Ал тамаша балалар, енді ары қарай үшінші тапсырмаға назар аударамыз. Үшінші тапсырмада шығарма үстіндегі көріністерді талдаңыз дейді. Заманауи тұрғыда салыстыру жасаңыз. Дескриптор шығарма үстіндегі көріністер талдайды, заманауи тұрғыда салыстыру жасайды, материалдық, рухани құндылықтарға баға береді. Ал енді бірінші топ үзінді берем, қазір сонымен жұмыс жасайды. Екінші топ қос жазба күнделік арқылы үзінді жайлы тұжырымдама. Үшінші топ кей кестесіне рухани және материалдық құндылықтарды жазады. Ал рухани және материалдық құндылықтарды кім жазады? Бірге топта ақылдасып отырып жазыңдар. Үзінді берілген. Дәптерге оқымаймыз. Сен біріншісін оқыдың, дәптерге орындаймыз балалар. Материалдық, рухани құндылықтарды анықтаймыз. Әжесі бала бауыржанға қандай жыр айтып береді балалар? Бесік жырын айтып береді. Әжесінің бесік жырын табамыз. Сол үзінді жайлы пікірімізді айтамыз. Мына екінші топтың тапсырмасы көрдіңдер ма? Үзінділерді бесік жырына мына астындағы сұрақтарға жауап береміз. Әр сұраққа жеке-жеке дәптерге жазыңдар. Дұрыс айтасың, базарлық материалдық құндылық, Елнара. Мұрасы қарап отыр. Мұрасы рухани құндылықтарды тапқақар.
болады. Насырақайға жауап береді, Насырақай сен жауап береді деген сияқты, иә? Иә, үзінділерді әлемдеп оқисыз. Сен үзінділерді ішінде тұжырымдап отырсыздар ғой. Заманауи дегенде қазіргі заманмен салыстырасыңдар. Иә? Ал қай топ дайын екен? Дайын оқушылар бар ма екен? Ал Алина, өте сабаққа белсенді отыр Алина әдебиетке. Рухани құндылыққа бесік жыры, атқа мініп, ертегі, үлкендермен амандасу мәдениеті және жеті ата жатады. Жеті ата жатады. Ал енді материалдық құндылыққа киіз үй, қымыз, әпкесінің қазан басында жүру деп қазан, базарлық, базарлықты теңдей бөліп беру әкесінің. базарлықты кім әкеледі? Әкесі. Әкесі әкеледі. Ал енді соның ішіндегі рухани құндылықтарға жеке-жеке тоқталып өтіңдерші. Бесік жыры ма? Бесік жыры. Елнара. Мысалы, ертек айту. Егер ертек сөйлескен бала, ол рухани жағынан, яғни дамымай қалуы мүмкін. Сол себептен де Бауыржан Момышұлының әжесі оған ертек айтып отырған. Ал бесік жыры ол яғни бесік жырымен оны әжесі немересінің алдына алып бесік жырын айту арқылы оған да рухани азық берген. Иә? Ал енді атқа міну туралы қай жерде айтылады? Әкесі базардан ат алып келеді. Ал Нұрасыл айтшы атқа міну туралы. Ал атқа міну туралы кім айтады? Дәурен. Ал Мери айта қойшы. Бұл жерде әкесі базардан ат алып келе жатқан кезде әпкесі Бауыржанды әкесінің алдынан алып шығып, оны атқа мінгізеді. Иә. Сол кезде әпкесі не дейді? Бауыржанға. Қорықпа. Беріп отыр дейді. Сонда бұл жерде мен ат жалын тартып, ең алғаш атқа отыруым осы екен деп Бауыржан айтып кетеді. Ал есіне алады сөйтіп. Ал жеті атасын қалай үйретеді Бауыржан? Жеті атасын үнемі. Ал Нұрасыл айтшы, жеті атасын қалай үйретеді? Жеті атасын айтқанда, баладан сұрағанда, кімнің баласын сұрағанда, мен Момыштың ұлымын, Момыштың баласы, Имаштың баласы деп, жеті атасын жетелеп санайды. Қазақта қандай мақал бар? Дұрыс айтасыңдар балалар. Ал үшінші топ бар, тапсырма дұрыс топ ойындар, үшінші тапсырма. Ал екінші топ дайынсыңдар ма? Ал Әлшер. Үзінді жайлы тұжырымдама. Шығармадан бесік жырының мәні қандай? Үзінді. Есте жатқанда құлағына анасының әлдияны сілмеген баланың көкірегі керең болып қалмаса деп ойлайды. Үзінді жайлы тұжырымдама. Бұл жерде мен толықтай келісемін. Себебі құлағына анасының әлдияны сілмеген бала кішкентай кезінде өзі дұрыс тәрбие көрмей өседі. Дұрыс айтасың, иә? Ал екінші бесік жырының мәні қандай дейді? Шығармада қыз тумас әжесінің бесік жырын тауып тұжырымдама жасаңыз. Үзінді жылама бөлем жылама жылы шағып берген үзінді жайлы тұжырымдама. Әжесі жырын немересіне бесік жырын көп айтатын. Бұл үзіндіде әжесі немересін топ қағып немересін жылама бөлем жылама деп жұбатып балбырады деп айтады. Иә, жылама бөпем жылама, шілік шағып берейін деп бөпесін том-том қағып арқасынан ұйықтататын дейді. Ал отыра ғой тамаша Айғаным, Алина. Балалық шақ туралы ойын тұжырымдаңыз. Бауыржан Момышұлының нағыз балаларын көре алды. Ол зерек еркіндікті сезініп өскен бала екендігі сөзсіз. Қазіргі заманмен салыстырғанда айырмашылықтары өте көп. Қазіргі балалардың олай еркіндікті сезінбеуі техниканың дамуына байланысты деп ойлаймын. Ал ертегі мен бесік жыры туралы жазушының көзқарасын тауып дейді. Тәуелсіз елдің ұрпағы ретінде ойыңызбен байланыстырыңыз дейді. Және айтты ғой, Әлішер қандай пікір айтып қойыңыз ертегі жайлы?
егерде ол Анасының әдейі құлағына сіңбеген бала көкірегі келем болып қалғасына рухани жағынан мүгедек болады. рухани жағынан мүгедек болады дейді. Байланыстырайықшы оны осы. Яғни біз тәуелсіз елдің ұрпағы ретінде қайтып байланыстырасың қазіргі күнмен? Ал Мерей жауап беремін деген сұрағына өз ойын қосам дейді. Қазіргі таңда кейбір әжелер балаларына бесік жүріс айтады. Ал қазіргі көбінесе ата-аналар өздерінің балаларына электронды түрде бесік жүрін қойып бергенде жөн санайды. Яғни электронды түрде дейміз ба, қалай дейміз тағы да? Телефонмен қосып береді, бесік жүрін отыра ғой. Ал бірінші топ кім айтады пікірін? Бірінші топ шығармадағы өзінде біздің апаларымыз алма алқоры алғаннан гөрі сол құрғыр айна тарақ енежіп алғанды пайда көреді. Тек әке момыш қана бала құмарлығын түсінетін еді. Әке шешесі ақша бермей бүркейіп тұрған балалардың бәрі қаз қатар тізіп қояды. Салыстырмалы талдау. Қазіргі заманда балаларына ақша береді, бірақ балалар пайдасыз затқа құртып жатады. Ата-аналар балаларына ақшаны пайдалы затқа жұмсауын үйретуі керек. Шығарма үзіндісі. Менің кәрі апам қыз туылмас маған ертекті көп айтатын, әлди әнді көп айтатын. Арада неше заман өтті. Қыз туылмас апамның сүйегі әлде қашан қурап кетті. Ал әлди ән айтқаны үні әлі құлағында. Салыстырмалы талдау. Қазіргі заманда әжелер немелеріне ертек айтпайды. Ертегі айтпайды. Я? Неге ертек айтпайды дейсіңдер? Телефон. Қазіргі заманда кейбір әжелер телефоннан қойып бере салады. Телефоннан қойып бере салады, я? Өзімізді телефоннан тыңдадық па осы бесік жырын? Кім тыңдадық? Жазира Байырбекованың орындауында, я? Сосын Қарақат Абелдинаның орындауында бесік жырын тыңдадық, я? Одан кейін Мөлдір Әуенбекованың орындауында бесік жырын тыңдадық, я? Тамаша. Тағы да бар ма? Бол ма? Үшінші сұрақ. Шығармадан үзінді. Әке маған ата тегіміздің аты жөнін үйретуші еді. Кімнің баласысың деп сұрайтын ол. Мен Момыштың ұлымын. Момыш кімнің баласы? Момыш Имаштың баласы. Салыстырмалы талдау. Қазіргі заманда әке аталар балаларына жеті атаны үйретеді, бірақ қазір неше түрлі сайттар бар. Кей балалар сол сайттардан үйреніп жатады. Сайттардан үйреніп жатады, я? Ал бәріміз жеті атамыз білеміз балалар? Әсіресе жеті атасын ұлдар жақсы білу керек, я? Себебі ұлдар болашақта өз балаларына үйретеді. Енді конвент сұрақ әдісі бойынша бүгін сабаққа қатыспай отырған оқушы кім болды? Соларға біз тапсырма беріп кетейік. Дулатқа берейік. Матоптан. Абдуллаға берейік. Аз қатысты. Кімге береміз? Анайге береміз. Бір жақта. Дәуренге берейік. Дәурен аз пікір айтты. Өтке. Ал сұраққа дұрыс жауап беруге дайынсыз балалар. Ал бұл атайда ғой. Бала Бауыржан күннің тәрбиесінде өседі. Бауыржан ол қыз туылмас әжесінің тәрбиесінде өседі. Дұрыс айтасың Дулат. Ал тағы да бар ма? Екінші кім деді бізде? Біреу оқиды сізге. Ал мына жақ екінші партадан. Абдулла. Момыш баласына не үйретеді? Момыш баласына сәлемдесуді, амандасуды үйретеді. Ал Бауыржан алғашқы рет атқа мінуі. Бауыржанның осыны атқа міну алғашқы рет. Қашан өтті? Қалай өтті? Әкесінің базардан келе жатқан кезінде. Базардан келе жатқан кезінде әпкесі мінгізген еді. Әпкесі алдынан алып шығады, әкесінің алдынан. Сол кезде әкесі Бауыржанды атқа отырғызады. Ал отыра ғой, анел жақсы
Дәурен. Бауыржан Момышұлының әжесі кім? Бауыржан Момышұлының әжесі Қыз Тумас. Қыз Тумас, Ал енді балалар, біз не жақсы қалыптастырушы бағалау арқылы өз-өзіміз бағалайықшы. Үшінші тапсырмада кім пікір айтты? Кім өз ойын айтты? Сол оқушылар жеке өзін бағалайды. Мен мына тапсырманы айттым, дұрыс орындадым деп ойлаймын деп. Ал кім дайын пікірін айтуға? Кім айтты? Ал Әлшер. Мен үзінді және үзінді жайғызып жұлдызнама деген тапсырмада өзімнің ойымды жақсы жеткіздім деп ойлаймын. Тағы кім сөйледі? Ернара. Мен үшінші тапсырмада берілген үзіндіден өз ойымды жақсы әрі түсінікті етіп жеткіздім деп ойлаймын. Алина. Мен Чақтар патшалығына дұрыс жауап бердім деп ойлаймын, жақсы деп ойлаймын. Жақсы деп ойлайды, Алина. Тағы бірінші топта кім айтты жаңа? Нұржұлдан, Нұридин, Дулат жүйен айтқан жоқсыздар ма? Бағалаңдар жылдамдар. Нұржұлдан. Мен өзімнің айтқан үшінші тапсырмамды жақсы айттым деп ойлаймын. Бірақ кейбір кемшіліктерім бар. Кейбір кемшіліктері бар. Нұридин. Мен өзімді жақсы айттым деп қатты ойламаймын. Себебі менде де қателіктер болды. Бірақ жақсы. Дегенмен жақсы. Ал Дулат. Мен үшінші тапсырмада өзімнің ойымды жақсы жеткіздім деп ойлаймын. Тамаша отыра ғой, жақсы. Ал енді балалар, бүгінгі сабақты қорытындылау мақсатында Бауыржан Момышұлының Ышқамия повесіне қатысты 10 сөзді айтыңыз әдісі бойынша 10 сөзді айтыңызшы әрқайсыңыз. Ал, доктор, Ернара бірінші қолын көтерді. 10 сөз, оның біріншісі ертегі рухани азық. Ертегі рухани азық. Екінші Алина. Бесік жыры. Бесік жыры. Нұрасыл. Жеті ата. Жеті ата. Дұрыс айтасың. Кім? Мерей. Ақ шоқалар. Ақбас шоқылар. Ал екінші доктор Әлшер. Жылқыға мінгізу. Жылқыға мінгізу, яғни атқа мінгізу, амандасу. Әке тәрбиесі. Әке тәрбиесі. Киіз үй. Сәлемдесу. Диас айта қойшы. Тағы не қалып кетті бізде? Айтып қойшы, не қалып кетті бізде? Ерасыл айтшы. Әке тәрбиесі. Әке тәрбиесі айтылды. Ал тамаша болды. Сабақты қорытындылады. Ышқамия бойынша енді балалар кері байланыс керек. Маған 3 нәрсені айтты сабақта. Сабақта не өттік, неден табысқа жеттім, неліктен білгім келеді. Жаңа сөйлемеңді оқыша сөйлейікші. Айған, сабақта не өттік бүгін? Біз бүгін Бауыржан Момышұлының Ышқамия повесін оқыдық. Неден табысқа жеттім? Мен Бауыржан Момышұлының балалық шағымен таныстым. Нені терең білгім келеді. Тағы да Бауыржан Момышұлының балалық шағын білгім келеді. Терең білгім келеді. Ал отыра ғой, тағы да сөйлемеген ағып кел. Сабақта не өттік? Бүгінгі сабақта Бауыржан Момышұлының балалық шағын өттік. Неден табысқа жеттім? Бауыржан Момышұлының балалық шағы қалай өткенін білдім. Және де терең білгім келеді. Бауыржан балалық шағындағы қызықты кездерін. Тамаша. Кері байланыс бердік. Сабақ бойынша енді балалар үйге тапсырманы жазып алайық. Шығарманың Ышқамия аталу себебін талдап жазыңыз, эссе жазыңдар. Яғни балалар бүгінгі сабақтағы тапсырмалар арқылы біз оқу мақсатына жеттік деп ойлаймын. Бағалау критерийлеріне орындадық. Енді бүгінгі сабақты бағалап кететін болсақ, 10 деген баға алып, 5 деген баға алған оқушылар бірінші топтан Ернара, Алина, Мерей, екінші топтан Әлшер, Алина, бірінші топтан Диас, Нұридин, Нұрсұлтан, Ағыпер. Ал енді 4 деген баға алғандар Нұрасыл, сәл қатыспады. Дәурен, Абдулла, Ерасыл. Ал балалар, сабағымыз осымен аяқталды. Қош сау болыңдар.